Өскемен Семей тас жолында семейлік Локомотив хоккей командасының төрт ойыншысы мінген жеңіл автокөлік апатқа ұшырап, екі спортшы қаза тапты. Интерфакс Қазақстан ақпарат агенттігінің хабарлауынша, хоккейші балалардың бірі 11, екіншісі 13 жаста болған. Тағы екі бала ауыр халде Өскеменнің облыстық ауруханасына жеткізілді. Жас хоккейшілер мінген көлік Өскеменде өтетін республикалық турнирге бара жатқан. Кісі өліміне әкеп соққан апатқа қатысты қылмыстық іс қозғалды. Тергеу амалдары жүріп жатыр. Апаттың бас себептерінің бірі күн райының қолайсыз болуы мүмкін деген болжам айтылуда. Бұл туралы алдағы жаңалықтарда толығырақ айтатын боламыз.